Assalamualaikum kalın elim kazağım, armısızdar altalar. Әлемге атом қаруы мен құқай көрсетіп отырған жарым есесер соқ қанішері Путин атом қаруының кнопкасын басқанша батыс алпауыттары әсіресе Америка Путиннің басын шауып тастауы мүмкін. Немесе жанын жаһаннамға жіберуі мүмкін. Себебі Путиннің істеген бұлығы қазір батыстық мамандардың алдында білініп қалды. Путин аса сұмдық, аса зор және өте жиіркенішті және өте қауіпті бір қадамға барды және бұны істеп қойды. Барлықтарыңыз білесіздер, біз кешегі лекциямызда Ресейден Германияға баратын газ құбырын кімнің жаруы мүмкін деген мәселені талқылаған болатынбыз. Бұғанға дейін ол газ құбырының үш жерінен жарылыс болған болса, ендігі төртінші жерінен жарылыс болып, әуеге метан газы шығып жатыр. Бұл метан газы өте қауіпті газ, атмосфераны былғайды, теңізді былғайды, жануарларды өлтіреді. Ең бастысы, бұл құбыр ендігі арысқа асылмайды. Ал, міне, 2022-нің қазан айы келе жатыр. Еуропаның солтүстігін әлден суық алды. Ендіше қыстың көзі қырауда еуропалықтар жағатын газ болмаса қу сирағын жағама, әлде таудан отын арқалай ма. Ал бұл құбырды дәл қазірге дейін кім жарды деген мәселеде дүние жүзінде мың сан түрлі талқы болып жатыр. Кеше бүгін Германияда үлкен ереуіл болды. Білесіздер, германдардың бір бүйрегі Қытайға, бір бүйрегі Орысқа бұрады. Олар Еуроодақтың өзінде, НАТО-ның өзінде Америка мен Англияның жетегімен жүргенді ұнатпайды. Кезінде тұтас Еуропаның қошқары серкесі болған германдар енді Еуропаның екі тізгіні біздің қолда болады деп ойлайды. Оған француздарды қосыңыз. Германдар орыстан газ алады және одан үлкен ақша жасап отыр. Және орыс жеріндегі біраз ірі техникалар германдікі. Ал германдар тұтас Қытайда алып-алып зауыттарды анау 80 жылдардан бастап Қытайдың 1,5 метр дың деген шалының қолымен салып тастаған. Қытайда жүрген техника, көлік, медициналық аспаптар тұтас германдікі. Тіпті кейбір мамандардың айтуында Қытай дәрігерлері меңгерген адамды тірдей сойып, оның бауырын, бүйрегін, өкпесін, жүрегін тағы басқа дене ағзаларын саудалау сол Қытай дәрігерлерінің герман дәрігерлерінен үйренген өнері дейді. Әрине, оған сенеміз. Қытай өзі бірдеңкені жаратпайды, біреудің жаратқан тапқырлығын ұрлап алуға, үйреніп алуға бапандай. Ендіше, Қытайдан қырғын ақша жасап отырған және орыстың газына мүдделі және орыстың нарығына мүдделі германдардың осы жолғы ереуілінде айтылған әңгіме не? Бүгінгі Әл-Жазира және BBC-дің ақпаратын әлгінде шолып отырсақ, германдар бұл жолғы құбыр жарылысын тікеден тіке ақыштан көріп отыр екен. Ал екінші бір сұмдық соғыс тоқтасын дегендер тұр. Соғыс тоқтасын деген сөз әрине Путин соғысты тоқтатса тоқтайды дегенді емес. Ал бір бөлік германдар енді Украинаға НАТО-ның атынан германдардың көмектесуінің керегі жоқ дегенді айтады. Демек олар осы жолғы соғыстан бүкіл германдарды алып шыққысы келеді. Енді Украинаға күл болмасаң бүл бол, маған екі қойым бір сом, ал бізге қыста жағатын отын керек дейді. Ал енді қараңдар, тағы бір сарапшылардың айтуынша, кем дегенде 90%-дан астам германдар бұл газ құбырды орыстар жарған жоқ, ақш жарды деп айтады екен. Олысына жол болсын. Бірақ ақшты жарды деп айтатын дәлел деректерді алдыңғы лекциямызда тәптіштеп аударып жеткіздік. Енді бүгінгі бір сараптамамызды сіздерге ұсынайық. Бұл да кәдімгідей әлем желіде қызу талқы болып жатқан тақырып. Бұл тақырыпымыз не? Яғни газ құбырын орыс жарды дейді. Газ құбырын орыс жарды дегенге көп адам айтады. Құдай-ау, орыс оны жармаса да газдың кнопкасы қолында ғой. Бар құбырды жармай-ақ
gazda ağızbay koysa, nemiske jibermey koysa, orıs aytkanına köndüretin edi koy. Budan ilgeride bälenbay jıldan beri Putin sol gazdın kubrun birese aşıp, birese jawap, birese knopkasın aşıp, birese knopkasın jawap, әбден үстіп Европаны газдан тарықтырып, отыннан тарықтырып, өз талабын орындатып келген жоқ па дегейтін ел табылады. Иә, Путиннің бұл ескі дағдылы әдісі. Көп жұрт айтады, Путин өз қолындағы ең соңғы көзірін, яғни ең соңғы картасын бүйтіп жыртпайды дейді, бүйтіп лақтырмайды дейді. Себеп газ құбырды жарса, Путиннің қолында ендігәрі ойынға салатын карта қалмай қалады дейді. Бұлай қарасаң, бұл да таразы басады. Бірақ Putin onsuz da bay. Putin bar bolganı kazır trilyon dağın dolar tustap oturgan bizdiñ planetamızdağı birinci bay adam. Onun memleketi kedey, halkı kedey, erkekleri kangıp soğustan kaşıp kara jumıssız dep älem boyunca kangıp jür, kızları bükül jer şarında anau Afrika'nın ormanındağı jabay taypalardıñ taypa başçılarından tartıp Latin Amerika'dağı karu jarak jäne esirtki Alpauttarına deyin barlığına jezekşo bolıp kizmet atkarar. Orıstın kızı bılgamağan jer kalmadı. Ya, Putin dünyadegi en bay adam. Bırak onun halkı dünyadegi kedey jene bıtşıtı şıkan, ruhani azgındağan, tozgan, tobırgaynalgan kavim boldı. Buğanga deyin olar orıstık şavinizmen aurgan bolsa, dän öz bastarına ölüm töngende, және Украинада соғыстан тасталқан болып жеңілгенде олардың әлгі орыс шавинизмі әдірәм қалып, енді бас сағалап қашуға мәжбүр болды. Кеше шетел ақпаратына берген сұхбатымызда Қазақстанға қашып келген орыстар туралы біраз мәліметтерді бердік. Тіпті Ресейде соғысқа қазақтардың аса көп тартылып жатқанында дәлел деп жеткіздік. Ал бұл жолғы Путин бүлдірген бәле не? Путин қайтып от басты. Енді бұл жердегі біздің дәлеліміз құбырды Путин жарды дегенге келеді. Оған дәлел. Бұл құбыр теңіздің астында 70 метр тереңдікте. Көз алдарыңызға елестетіңіздер. 3 метрді бір қабат үйдің есебінде десеңіздер, 70 метріңізді есептей беріңіз. Ол кем дегенде 3 метріңіз бір қабат болса, 20 қабат үйіңіз 60 метр болады. 10 қабат үйіңіз 3 метр. Сонда бұл Қазақстан қонақ үйінің биіктігіндей болады Алматыдағы. Яғни 23-те 25 қабат үйдің биіктігіндей. Яғни теңіздің бетінен 70 метрде 100 метр тереңдікте салынған бұл құбырды жару үшін қаншалық бомба керек? Қаншалық жарылыс күшіне тиісті бомба керек? Енді мамандардың осыған жасаған анализін сіздерге қысқаша таныстырайық. Әдетте 2 балл сипатындағы жер сілкінісін тудыру үшін және 70 метр судың астында соншама енді есептей беріңіз физикадан кәдімгі 7-8 сыныптық физикадан сауаты бар адамға есептеңіз 70 метр биіктіктегі судың әрбір квадрат сантиметр жердегі құбырға салатын салмағы қанша болады судың тығыздығы 1 теңіз суының тығыздығы одан сәл артықтау есептей беріңіз енді сонда 1 квадрат сантиметр жердегі әлгі құбырға жалпы үстіндегі теңіздің салатын салмағы қанша есептей беріңіздер. Қысымы қанша есептей беріңіздер. Ал ол құбырдың мықтылығы өз алдына. Енді бұны жару үшін мамандар орта есеппен кем дегенде 700 килограмм TNT бомбасы керек дейді. Ал 700 килограмм TNT бомбасын кім бұл құбырдың дәл астына барып қойды? Егер ол үстінде жарылса, не суда жарылса, судың кедергі күші бойынша ол құбырды өтіп жаралмайды, зақымдай алмайды. Және 700 килограмм бомба тура құбырдың астында болу керек. Ендіше бұндай 700 килограмм TNT жарылысқа ие бомбаларды әуеден тастады ма? Жоқ, әуеден тастаса, әдетте ұшақтардан тасталатын бомбалардың ең жоғарғы салмағы 500 килограмм TNT болып келеді. Ал кемеден тастаса, олардың өзі жаңағы ең әуеден тастайтындар 200 килограмм TNT жарылысқа ие, ал кемеден тастайтындардікі ұзаса 500 килограмм TNT жарылысқа ие дейді. Ал соның өзінде 700 килограммдық жарылысты жасау үшін 4 жерге қою үшін онда қандай техника қолданылады?
Әрине, әуеденде тастауының мүмкіндігі аздау, кемеден тастауының да мүмкіндігі аздау. Қайталап айтамыз, әуеден тастайтындардікі 200 кг TNT, ал кеменікі 500 кг TNT болып келеді. Ал бұл жарылыс артық та болмау керек, кем де болмау керек. Енді есептей беріңіз. 700 кг TNT жарылысты арнайы сумалтағыштар орнатса, немесе арнайы роботтар барып орнатса, оны уақытпен менгеріп, немесе арнайы алыстан менгергішпен менгеріп жарды деген күнде де, ол да спутниктің бақылауына түсіп қалу бек мүмкін. Демек, бұл кәдімгі біз білетін глицериндік TNT жарылыс бомбаларынан әлдеқайда басқашалау бомба болуы мүмкін. Енді осыдан бар ойлайды. Глицериндік кәдімгі жарылыс бомбалары болмаса, онда не? Енді жұрттың бәрінің назарына атом бомба деген әңгіме шығады. Ойбай, атом бомба десе көз алдарыңызға Семейде жарылған 564 мәрте атом, немесе анау Нагасаки мен Хиросимаға баяғыда 2-ші дүниежүзілік соғыста Америка жарып жіберген атом бомбасы елестейді. Жоқ, атом бомбасының да қазір түр-түрі шықты. Енді сол туралы қысқаша сауаттық ақпараттарды сіздерге аударып отырып жеткізейік. Біріншісі, 1000 тонна TNT жарылыстан бастап, бірнеше 10000 тонна TNT жарылысқа ие атом бомбаларын, атом қаруларын әдетте small nuclear weapons деп атайды. Яғни кіші типтегі атом қарулар деп атайды. Міне бұның өлшемі 1000 тонна TNT жарылыстан 1000 тонна TNT жарылыстан бірнеше 10000 тонналық TNT жарылыс. Міне бұл қазіргі ғалымдар әлдеқашан жасап қойған кіші типтегі атом қаруларына жатады. Енді 1000 тонна TNT жарылыстан кішкенелері. Оларды әсіре кішкентай атом қарулар деп атайды. Әсіре кіші атом қарулар. Бұны miniature nuclear weapon дейді. Ал енді 100 тоннадан кішкенелерінше. 100 тоннадан кішкенелерін оны енді ultra fine nuclear weapon, тіпті ультра кішкене атом қарулар дейді. Демек, бұл атом қаруларын әдетте жасағанда қанша үлкен жасаса, әдетте сол жаңағы Нагасаки Хиросима тасында оның техникалық қиындығы жеңілдеу болады екенде, ал оны барған сайын кішкене жасау үшін ондағы урандарды атқылайтын құрылғылар жасау және атқыланған урандардан бөлініп шығатын энергияның контролдау және оны осы бүкіл атомдық жарылыс барысын меңгеру ол барған сайын жоғары технологияны талап қылады екен. Яғни өте кішкентай, өте кішкентай типтегі атом қаруын қолдану, оны пайдалану, ол өте жоғары технологияны қажет қылады. Демек, герман мен орыстың ортасындағы газ құбырын, екі газ құбырын, солтүстік ағыс, бір солтүстік ағыс екі газ құбырын жару, атомның ең кішкентай түрін қолданды делінеді. Ал атом қаруын қолданатын елдің саны 5-6 ғана. Білесіздер, Америка, Ресей, Қытай, Франция, Англия. Ал Жапония менен Израиль атом технологиясы бар, кез келген сәтте атом жасай алатын елдер. Индия мен Пакистанда атом бар. Енді есептей беріңіздер. Қайсысы қолдануы мүмкін? Енді көп жұрт айтады. Путин бұғанға дейін батысқа қаншама ескерту жасады. Путиннің кесірінен міне батыста газ қымбаттады. Газ қымбаттағаннан кейін қайтты, электр қымбаттады. Одан кейін азық-түлік қымбаттады. Міне қазір тұтас Еуропа мен Америкада қымбаттамаған зат қалған жоқ. Дәл осындай сәтте Ресейді ашық және жасырын қолдап Қытай тұр. Соңғы кезде аздап арасында кикілжің туғанымен Қытай идеологиялық жақтан Ресейдің құламауын тілейді. Себебі Ресей құласа Қытай жалғыз қалады. Ал Қытай бүкіл есідерді Тайванда алу. Себебі ол да Си Цзиньпиннің тақта тағда жалғасты отыруын кепілдік тақта жалғасты отыруына кепілдік беретін жалғыз саяси ұпай. Онсыз Си Цзиньпин заңсыз түрде үшінші мәрте отыра алмайды. Батысқа Си Цзиньпин де қарсы, тіс тырнағымен қарсы. Си Цзиньпин әсіре радикалдық, коммунистік, фундаменталистік
сектаалык ауруу менен ауырат. Ал орус кеше мен шетел баспасөзүн айткандай, орустар бурун шовинизм менен империялдык менен ауырган болсо, кийин кызыл коммунизмдик, фундаменталисттик, радикалдык коммунизм менен социализм менен ауырган болсо, энди Путиндин кезинде кайтадан панславянизм менен, панславизм менен, асире орусчулдук менен жана асире империялдык менен ауырып жатат. Украин деген улт жок дейтиндин өзү де сол панславизм, панславянизмдин бир түрү, асире орусчулдуктун бир түрү. Жана буну мен орустун тобурлук калга түшкөн мәңгүрт калкы миллиондап аурат. Энди Путин кашанга атом тууралуу эскертүү берди? Атом, атом, атом деди. Батыс Путинге сен атом колдонсоң биз де колдонабыз деди. Ал Путин атомду Украинада жарса бирден билинет. Радиациясы бар, баскасы бар. Энди Путин мына ашык деңизде газдын кубурун жарып жүр. Себеп онсуз да онун газы жабык. Онсуз да оган акча түшүп турган жок. Онсуз да онун чет элдеги бүкүл акчасы бугатталды. Онсуз да оган керекті баарлык микрочиптер, жаңа техникалар токтоп отур. Тепте онун ушактарынын бөлшөктөрү да токтоп отур. Энди Путин кадимги кутурган ит. Кадимги какпанга түшүп калган ызалы аюу немесе каскыр сыяктуу. Мынау аңчылардан көп эстейбиз. Какпанга түшүп калган аюу әсіресе еркегі және қақпанға түсіп қалған арлан, еркек қасқыр, ызадан, ашудан қор бол, баңшыға құл болғанша деп, өзінің аяғын өзі шайнап, қақпанда шайнап жүріп тастайды дейді. Сөйтіп ақсаңдап қашып құтылады дейді. Ал дәл қазіргі Путинде сол сияқты. Сондықтан ол батысқа бір ескерту жасады. Яғни, мен есер соқпын, құтырықпын дегенде дәлелдегісі келді. Сөйтті де жаңағы өте ультра кішкентай атом қару мен газ құбырды жарып тастады. Қазір ауаны да, суды да ластап жатыр. Ал кімнің бұндай қауқары барын жайғалық білмегенмен бүкіл Еуропа Американың мамандары біліп отыр. Мынау соғыс техникаларының сауаты барлар және сарапшылар біліп отыр. Яғни бұны Путиннің істегенін біліп отыр. Енді Путин осы арқылы Еуропаны Америкадан бөлшек демек. Себеби Америкада жер шалгай, өз бөлөк айдаладагы материкте жатыр. Оган керек десең мунай да жетет, өзүндө бар, өзүн өзү камдайт, техникасы да жетет. Согуштан шалгай, халкы бакытты баяшатты, сауатты. Ал Европа ол кырк темирдин кылабы. Франция менен Германия ол орусқа бир бүйрөгү куруп тур. Ал Англия Американын артынан жүрөт. Ал басқа ұсақ елдер бәрібір қайта айналып кеп Ресейдің газына тәуелді. Украинаның астығының жоқтығынан биыл Еуропада ұн да қымбаттап кетті. Енді қайтпек. Сөйтеді де олар да енді Американың артынан ілесіп Украинадағы соғысты қолдай беруді халқы ұнатпай отыр. Не болса о бол, қысқасы Путиннің талабына көн де соғысты тоқтат. Біздің саған беретін ендігәр ақшамыз да жоқ. Өзіміз газсыз отырмыз, отынсыз отырмыз, сен енді өз күніңді өзің көр деп айтқалы отыр. Оның басын міне газдан қиналған, қымбатшылыққа ұрынған германдар айтып тастады. Ал осыны көздеп отырған Путин әдейге жарып отыр. Енді ол тағы да бір жерде теңіздің астында ма, Балтықта ма, жоқ қиыр солтүстік Еуропада ма, әлде бір жерде, мүмкін ашық теңізде, тағы бір жерде ультра мини атом жарып тастауы мүмкін. Украин жерінде емес. Сөйтіп Еуропаның халқын дүрліктіре түспек. Немесе Еуропа мен Американың ортасына от салмақ. Онсыз да Сербия тағы басқа бірнеше славяндық елдердің орысқа бүйрегі бұратынын барлығымыз білеміз. Ал тұтас шығыс Еуропада, тұтас славяндық елде жаңағы Вагнердің қылмыстық топтары, скинхеттердің қылмыстық топтары бүкіл есірткіден тартып заңсыз қару жарақ, ақша жуу және тән саудасы, жезөкшелік барлығын сол орыстың қара қолдары ұстайтын, ал оның ең соңында триллиондарды ары бері аударып отырған Путин тұрғанын бәріміз білеміз. Кешеменен шетел баспасөзі мынау Путин құрған Вагнерлер туралы сұрады. Путиннің сенімді ас дәмдеушісі Вагнер қылмыстық баскесерлік қарақшылық әскери тобының артында Путин тұр деген ақпаратты айтыпты. Ал мен оны айтып отырып мен айттым. Бұны бүкіл
Post-sovettik elderinin bäri biledi. Skinheadтер мен Wagner qaraqşılıq kılmıstık askeri tobunun artında Putin tur. Onu jurttun bäri biledi dep men de suhbatımdı berdim. Al endigi Putin'nin osınday sumdık qadamğa barğanın bükül dünya yüzü bilip oturğanda Amerika Putin'ge bilgenin istetip koyup, atomdı jarğızıp koyup, aşık denizlerde jäne aşık kengistikti bılgatıp koyup qarap otura ma? Jok, Trump pen Elon Musk wayımdağanday dünyajüzlük üçüncü soğus atom soğusumen bastalama. Әлде Angliyanın burunğu premierimen Amerika tarap eskertkendey, eger Resey atom qoldansa bizde qarap turmaymız deytindey, kelsen kel deytin şaykas bastalama. Jok, Amerikanın akılmandarı Putin'de onda eser soktuqqa jibermeu mümkün. Putin'nin mına soñğı kılığından keyin olar arnay operasiya uyumdastıru bek mümkün. Yağni arnay karulu top Resey'nin öz işinen, nemese Amerikanın küşümen Kremlin'in töbesinden tüsüp Putin'de oqqa ustau mümkün. Nemese Putin kastandıkpen öltürülü mümkün, nemese orda tönkörüstuu mümkün. Nemese kezinde Trump İran'nın generalın dronmen atkılap öltürgendey Putin'ge de sonday bir şabul jasalıp ölüü mümkün. Onsız da orıstın 90'da 95% Putin'nin ölgenin kalap otur. Sol bir eser soktuğun kesirnen bükül orıs pen orıs yerindegi barlık aşılık kaum jäne tutas Ukrayna kanğa bögüp otur. Bir eser soktuğun kesirnen bükül dünya kımbatçılıkka orınıp otur. Bir eser sok Xi Jinping'nin kesirnen milyardtağan adam zardap şegip otur. Yani bir dünyanı büldürüge bir Putin bir Xi Jinping jetkilikti. Tutas 8 milyard adamzatta üreyge saluğa, bükül 8 milyard adamzatta korkunuşka saluğa bir eser sok Putin, bir eser sok Xi Jinping jetkilikti. Demek batıs bunday ülken kaupke bükül dünyazlık soğuska Putin'di jiberi koymaydı. Demek aldağı vaqtta bene İran'dağı bir oramaldan tuğundağın kötörlüs yahtı Resey'den barlıq yerinde ereulder bolu mümkün. Ol ereulder mümkün Resey'den bastalan. Mümkün Kazakstan, әлде Kırgızstan, әлде Resey'ge en odaqtas bolatın ärmenderden, tağ baskelden bastalı mümkün. Demek osu türlü tüstü tönkörüs en sonunda Putin'de kulatıp adamzatta atomduk soğustan aman alıp kalı mümkün. Taşkendegi Şanghay ıntımaqtastığının jinalısında Xi Jinping'nin türlü tüstü tönkörüs boladı dep aldın ala bolcam aytuuda onun kumalak şaşkanından ne kartaşkanından ne tüs körgönünden bolmasa gerek. Yağni batıs endi Kıtay'dı da Resey'di de soğus pen emes ışkı jağınan ıdıratıp kalpak pen urup aluudun en kiyimdi, en ekonom, en oñay täsilin tikeden tike iske asıruu mümkün. Ya dünya alay dülöy bolğaldır. Qalın elim kazağım sen ne isteysin? Qazırşı bizdiñ aytatınımız tışkan kirmeytin kurt kumursqa kire almaytın bütün azıq-tülük saqtaushı ıdıstardı alıñızdar. Alümini bar, baskası bar, plastigi bar. Sosın buzılmaytın un, kürüş, sumay, burşaq önümderi, jañgaq önümderi sıyaqtı uzaqqa jetetin azıq-tülükti köbirek alıp qalıñızdar. Söytip mümkün bolatın bolsa kolunda mümkündük var azamattar Sputnik telefonlarını da alıp kalınızlar. Sebebi erten elektrde jok, internette jok bol, dünya alay dülöy bol, üçüncü dünyazlık soğus bastalıp ketse, kem degende älemge dabıl qağıp, aman sau ekendiklerinde älde qanday zulumduktar bolıp jatırma, bolmay jatırma aytatındarına da mümkündük bolat. Sonduktan künnen energiya alatın batarya taktaylarda alıp koygandarınız әлде қайда абзал. Мүмкін ертең Қазақстанның бүкіл электр желісін тасталқан қып тастаса, онда телефоныңызды да зарядтай алмай қаласыз. Спутник телефон қымбат емес. Барлық нәрсесі қымбаттаған Қазақстан халқы үшін алғанда спутник телефон жай телефонның біреуі ғана. Өзара халықаралық сөйлесуде тым қымбат емес. Ендіше қалың елім қазағым үлкен соғысқа дайындал. Егер Путин да Kıtay'da tas talkan bolsa, Kazak ek ata jaudan kutulup, şınay bostandıkka, azattıkka jetuu bek mümkün. Ärine, bunda ülken jaksılık, ülken sınaq pen keledi. Endişe soğan dayındal. Aman bolay, kalın elim Kazak'ım, Kürmetpen Serikjan Bilashulu. Estip bilip körüp oturgandar, bölüsüp taratıp, toktausız komentari jazıp, taratıp oturuñızdar. Aman sağ olun.